Қайырлы күн. 7-ші сынып оқушылары бүгінгі видеода Excel оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде Healthy Habits тақырыбы 56-57 беттерді талдайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Healthy and Unhealthy Habits. Яғни денсаулыққа пайдалы және пайдасыз привычкалар, habits дегеніміз. Енді бірінші жаттығу complete the crossword puzzle. Бірінші жаттығуда екі тапсырма бар, яғни A және B. A тапсырмасы complete the crossword puzzle, яғни кроссвордты толықтырамыз, оны қалай толықтырамыз астындағы сөйлемдер бойынша. Across and down дейді. Енді бұл жерде across дегеніміз бұл жоғарыдан төмен қарай, down дегеніміз оңнан солға қарайғы сөйлемдерді жасайтын боламыз. Керісінше, across дегеніміз оңнан солға қарай, down дегеніміз жоғарыдан төмен қарай. Енді біріншісінде eat fruit and vegetables. Енді бұл жерде біріншісінде fruit деген сөз болады, яғни бірге fruit деп жазамыз. Екіншісінде eat late at night. Яғни екінші сөзіміз ол біздің екінші сөйлем ол бізде мұнда қателеспей кеткен екен номерлері serve the internet lots of hours дейді. Яғни бұл жерде екіншісінде интернет сөзі болады екіде. Келесі үшіншісі eat late at night болады. Үшіншісіне night сөзін қоямыз. Келесі төртіншісінде eat too much junk food. Төртте junk food болады. Келесі бесіншісі drink plenty of water. Drink болады. Алтыншысында алтыншы номер қайда? Алтыда watch too much TV. Watch сөзі болады. Келесі жетіншісінде have a headache. Бас ауруы дейді. Яғни жетте headache сөзі болады. Келесі сегізіншісінде do a physical activity. Бесіншісінде сонда physical сөзі болады. Келесі ол бізде тоғызыншы play video games too often дейді. Сонда видео болады, келесі сөйлем сөзде. Келесі оныншысында to get a good night sleep. Соңғы сөзде sleep сөзі болады екен. Енді мына жердегі номерлерді мен жөндеп жіберейін. Бұл жерде сәл мен номерден қате кеткен екенмін. Бұл жерде 2 емес 3 болады, одан кейін 5 болады, одан кейін 6 болады, одан кейін соңғысы 8 болады. Мына жерде 2, 4, 7, 9, 10. Бұл номерлер дұрыс. Осы номерлер бойынша табамыз оқушылар. Келесі B тапсырмасы. Now complete the table under the headings do's and don'ts. Яғни do істейтін әрекеттер, don'ts ол істемейтін әрекеттерді бөліп жазамыз. Енді бұл жерде do'sға жатады eat fruit and vegetables. Фрукты мен овощи, drink plenty of water. Су көбірек ішу. Do physical activity. Физический зарядкалар жасау, Get a good night sleep. Жақсы ұйықтау, түнде. Have a balanced diet. Балансированный диета ұстау. Келесі don'tsқа жатады eat too much junk food. Junk food жеу көбірек. Ол дегеніміз дұрыс емес, Junk food дегеніміз ол fast food қой. Eat late at night. Түнде кеш ұйықтау. Watch too much TV. Теледидар көп көру. Surf the internet too long. Интернетте күн ұзақ уақыттар бойы отыру. Play video games too often. Видео ойындарын өте көп ойнау дейді, Енді келесі ол бізде екінші жаттығу exercise to healthy lifestyle дейді. Бұл жерде салауатты өмір салты, Match the words to make phrases. Біз фраза құрастыру үшін сөздерді қолдан дейді. Use the phrases to complete the sentences below. Біріншісінде екі жақты бір-бірімен сәйкестендіреміз, одан соң сол тіркестерді сөйлемдерге қолданатын боламыз. Енді бұл жерде былай жасайық, бірде D дейді. Яғни бірде D болады share my problems. Екіде E balanced diet. Үште A physical activity. Төртте C boost your performance. Бесте B serve from stress дейді.
Келесі сөйлем құраймыз енді. When you have a balanced diet, you eat all the vitamins you need. Егер сен балансированный диета ұстасаң дейді, you eat all the vitamins you need. Саған керекті барлық витаминдерді жеуің керек дейді. Келесі екінші. My doctor told me that I need to do more physical activity. Менің дәрігерім маған айтты дейді, маған өте көп физикалық жаттығулар жасау керек деп дейді. My family is great. Менің отбасым өте керемет. I can always share my problems with them. Мен үнемі олармен өзімнің проблемамды бөлісемін дейді. Getting plenty of sleep is a great way to boost your performance at school. Уақытылы ұйықтау, яғни жақсы ұйқы дейді, ол мектепте жақсы оқушы болудың жолы дейді. Many young people suffer from stress when they are taking exams. Олар экзамен тапсырған кезде көптеген адамдар стресске түседі дейді. Осымен біздің 56-шы беттегі жаттығуымыз аяқталды. Келесі 57-ші бет, 3-ші жаттығу, exercise 3, circle the correct words. Бұл жерде енді дұрыс жауапты белгілейміз оқушылар. Енді many teenagers like to sleep in at the weekends. Көптеген жасөспірімдер демалыс күндері ұйықтауды жақсы көреді дейді. If you don't get enough sleep, you will suffer from tiredness. Үшінші, Dmitry has gone to bed early. He wants to concentrate up on his sleep. The fourth, it's a bad idea to go to bed on a full stomach. The fifth, there is a simple solution to lack of sleep. Karen began to feel sleepy and decided it was time for bed. Осылай белгілеп аламыз оқушылар. Келесі 4-ші жаттығу, exercise 4, fill in average, lack, fit, overweight, full, stressed, routine, support сөздерін осы бос орындарға қоюымыз керек. Енді бұл жерде мен мұнда көп нүкте қалдырдым, яғни ол сөйлемнің соң жағы деген сөз. Бірінші, you can give, яғни support сөзін қоямыз. Support to your friends, арғарай сөйлемді кітаптағыдай жалғастырамыз. Екінші, if you feel stressed, don't forget to take a break. Егер сен стрессті сезініп жатсаң дейді, онда демалып алуды ұмытпа дейді. Үшінші, I was overweight before I started doing plenty of exercise деп осылай жалғастырсақ болады оқушылар. Одан кейін 4-ші, playing sport is a great way to keep fit. 5-ші, on average, adults need less sleep than teenagers. The 6th, lack of exercise makes it harder for you to sleep. 7-ші, Ayjan did well in her exams because she had an excellent daily routine. The 8th, it can be difficult to exercise when you have a full stomach. Осылай жазып аламыз оқушылар. Бізде келесі 5-ші тапсырма, exercise 5, және де соңғы жоғалты бар екен. Complete the sentences with the verbs in the list in the correct form. Яғни бұл жерде бізде берілген сөздерді бос орынға қойып орындап шығуымыз керек. Енді бұл жерде енді мен сөйлемнің соң жағын көп нүктемен қалдырдым. Енді switch, follow, concentrate, sound, go, feel сөздерін қоюымыз керек. I soon felt more positive about myself. Екінші, myself-тан кейін арғарай осы кітаптағы сөйлемді жалғастырамыз. Екінші, you just want one more piece of cake. Does this sound familiar деп белгілейміз. Келесі, Айсара always switches off her gadgets an hour before going to bed. 4-ші, my healthy lifestyle will help me to follow my dreams. 5-ші, this morning I didn't wake up when my alarm went off. 6-ші, are you finding it hard to concentrate? Perhaps you need more sleep.
деп осылай белгілейміз оқушылар. Келесі 6-шы жаттығу. Is your lifestyle healthy? Сенің өмірің яғни пайдалы ма дейді. Сен яғни салауатты өмір салтын ұстанасың ба дейді. What do you do? Сен не жасайсың дейді. What don't you do? Сен не істемейсің? Write a few sentences. Бірнеше сөйлемдер жаз дейді, иә. Енді бұл жерде мен дайындап қойдым. I try to live a healthy lifestyle. Мен салауатты өмір салтын ұстануға тырысамын. I eat healthy food and drink plenty of water. Мен пайдалы тағамдар жеймін және көбірек су ішемін. I do physical exercise every day and sleep well. Мен күнде жаттығулар жасаймын және жақсы ұйықтаймын. I don't eat junk food and I don't spend too much time on my phone. Мен яғни фастфуд көп жемеймін және де телефонда ұзақ отырмаймын деп мысал ретінде жаздым оқушылар. Осылай әркім өзі өзгертіп жазса болады. Осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.